Саламатсыңар балалар. Біз кешегі тапсырмаларды қарастыратын боламыз. 171-дің 171 және 173 белгілеп қояйын. 173 келесі 175 және 176-ны берген болатынмын, иә. Енді осы тапсырмаларды қалай шығардық? Қатеміз бар ма, жоқ па қазір? Şağırı yoluna karab, özlerine tekser alsanlar bu. En birinci, 171. Esepte bizde kança gül var? 45 gül var dedik. Şimdi onu biz odan bir buket jasaytın olsak, barlıq güldü sol bir buketin içine salamız. Sonunda bir bukette 45 gül var dep parastıramız. Kelesi biz 2 buket jasay almayımız dedik. Ötkeni 45 2'ye bölünbey. 45'ti 3'ye bölünbey olsak bizde kança şat? 45'ti bölünbey 3'ye, ol bizde 15'ye ten bol. Yani 3 buket gül jasaymız. Onun her qaysının içinde bizde 15 gülden bolu kerek dedik. Kelesi 4 buket gül jasay almaymız dedik. 5 buket gül jasay alamız. Ötkeni 45'ti biz 5'ye böle alamız, ya. 45'ti 5'ye bölsek bizde 9. Sonda qarangdar 5 gül 5 buket bar. Sonun her qaysında bizde 9 gülden bar degen söz. Qarangdar 9'u 5'ye köytemiz 45 çıktı go. Kelesi 6 buket jasay almaymız. 7 buket jasay almaymız, 8 buket jasay almaymız, 9 buket jasay alamız. Ötkeni 45'ti biz neşeye böle alamız? 9'a böle alamız. Sol kezde bizde teng boladı. 5 buket. 5 gülden boladı. Endi her qaysında 5 gülden bar. 5 buket jasay alamız. Kelesi 15 buket jasay alamız ba deyt. 45'ti bölemiz 15'ke. Mine bizde 45'ti 3'ke bölsek 15 çıktı. Kerisinçe 45'ti 15'ke bölsek onda bizde 3 çıkadı. Sonda biz 15 buket gül jasay alamız, onun her qaysında 3 gülden bar degen söz. Kelesi 173-ci esepte bizde 65 tüp ağaç köşetlerin her qatarga köşetler sanı bir dey etip neşe qatarga oturguzuğa bolat deydi. 173-ci esepte bizde bulay bolat. Birinciden 65 köşet bar bolsa, onu bir dey qatarga oturguzu üçin biz oğan bizge onun bölgüçleri qajet boladı. Yani 65 teñdey bölünü kerek qanday da bir sandarga. Misalı biz 65-ti teñdey 4-ke böle almaymız. 65-ti biz 9-ğa böle almaymız. Biraq biz 65-ti böle alamız neşege? 65-ti 5-ke bölemiz. 13. Yani biz 5 qatarga oturgızadı ekenbiz köşetlerdi. Her qatarda 13 ağaçtan bar dep qarastıramız, ya. Qarangdar endi 5-ke bölgende 13 çıktı. A bizde mında 13 qatarga degen javob tur go. Sonuqtan biz 65-ti 13 qatarga da otirgiza alamiz. Odan qancha? Her qatarda 5 gülden bar deb. Sonda javobi bizde boladi 5 qatarga jäne 13 qatarga otirgizuğa boladi ekan. Al endi kelesi 175-ci esepke köşetin bolsaq, bul jerde qalay bolat bizde? Tak, 21-dün bölgüçlerini izdeyimiz. Bölgüç degende en birinci harf B bolgandıktan biz B'ni birinci jazamız. Odan keyin erek jaqşa 21-di jazamız. Yani 21-dün bölgüçlerini izdeyimiz. Al körek 21-di 3-ke bölüge bola ma? Bola de. 21-di 3-ke bölsek bizde 7 çıkat. Yani 3-ke bölemiz. Onda 7-ge de bölünet. 21-di 10-ga böle almaymız. 15-ge, 18-ge, 30-ga, 24-ge böle almaymız. Sonuqtan bizde osılay qaladı eken. Kelesi tak eseligin tak 90'nın bölgüçin izdeydi degen. Oğanda B artın jazamız 90 deyip jazıp koyamız. 90'nın bölgüçin izdeyip atırıq degenini bildirip kerek qo, solay ma? 90'ı 3'ge bölüge boladı. 30 çıkat. 90'ı 7'ge böle almaymız. 90'ı 10'ga böle alamız. 90'ı 15'ge böle alamız. 90'ı 18'ge böle alamız. O kezde 5 çıkat. Kelesi 90'ı 30'a biz böle aladı ekenbiz. Al 84 sanına böle almaydı ekenbiz. Sonda mine bizde 90'nın 1, 2, 3, 4, 5 bölgüşünü taptık. Kelesi 2'nin eseliklerini izdeñdir deydi. Eselik degende eñ alğaşkı harf E harfi bolgandıktan biz ülken harfpen E'ni belgileyimiz da 2 deymiz. Yani bizdin 2'nin eselikleri ol 2'den bastap joğarı qaray bolu kerek, durıs pa? Al bölgüş degen ol өзіне дейін болу керек. Ал бізде 2-ден жоғары,
Biz 3'te 2 bölə almayız, 7-ni 2 bölə almayız, 10-nı bölə alamız. Onda bizdə 10 eselik boladı 2-gə. Yani 15'ti bölü almayız, 18'ti bölüge boladı, eselik boladı, 30'ti bölüge boladı, ol da eselik boladı. Yani 84'ti de bölümümüzge boladı eken. 84'ti 2 bölsek, bizde 42 şart. Ol eselik degen söz. Al endi kelesi 5'tin eseliklerin. 5'tin eseliklerin tabu onlay şart. Bərimizge ötkeni kubitu kestesini jattağın kese de 5'tin kubitu kestesi biz üçün onlay boladı. Solay mı? Al 5'tin eselikleri o bizde 5'ke 0'ge ayaqtalatın sandar bolu kerek o. Birinciden 10 bar eken bizde, sonuqtan 10'du jazıp koyaq. 15 bar jäne 30'da alğımızğa boladı eken. Mine bizde 3 bölgüşün 3 eseligin taba aldık. Kelesi 176-şı esepti qarastırayıq. 176-şı esep. Bul jerde bizge ne deydi? 2 және 3 сандарына, 8 және 6 сандарына, 9 және 12 сандарына, 15 және 21 сандарына еселік болатын ең кіші натурал санды жазыңыз деп. Біз былай іздеген болатынбыз, 2-нің еселіктерін бірінші теріп жазып аламыз. Барлығын болмаса да бірнешеуін жазуымызға болады, иә. 2-нің еселіктері 2, 4, 6, 8, 10, 12 және 14. 16, 18. Одан кейін бізде болады 20 деп осынша еселігін жазып қояйық. Ары қарай тағы да жазуымызға болады. Келесі еселіктерін іздейміз біз. Ненің? 3-тің еселіктерін іздейміз. Бұл бізде біріншісі ғой. Біріншісін былай жазып қояйын. Екеуіне ортақ қыл. Еселігін іздейміз біз. 3-тің еселігін. Оның да бірнеше еселіктерін тауып қояйық. 3 өзі болады. 6-ны ұмытпау керек. 9. 12, 15, келесі 18, келесі так 21 және 24 деп жазып қояйық. Ары қарай қажет емес ә бізге. Енді қарайықшы, осы екеуінде ортақ еселіктер бар ма? Мысалы, 2-ні қарайық. 2 мына жақта жоқ, ә 3-тің еселіктерінде жоқ. 4 жоқ. 6 ше? Бізде мінекей 6 мен 6 деген кездесіп тұр, екеуінде де бар екен. Келесі 8 деген жоқ, 10 деген жоқ, 12 деген бізде екеуінде де бар екен. Міне 12, міне 6 мен 6-ны жазып қояйын. Тағы да 18 бен 18 бір-бірінде бар. Ары қарай кете береді, бізде өте көп табыла береді, шексіз табыла береді. Бірақ бізге соның ішінде еселік болатын ең кіші натурал санды жаз дейді. Яғни біз жазып қоюымыз керек екен, еселік болу керек, ол бізде 2-ге және нешеге 3-ге болу керек, ол бізде 6 деген сан болды. Келесі екіншісін қарастырамыз, дәл солай. Екіншісінде біз еселігін іздейміз, қай санның еселігін іздейміз? 6-ның еселіктерін іздеп шығамыз. 6-ның еселіктері 6, 12, 18, 24 және 30, 36, 42, 48. Жаза алғанымызша жазсақ болады. Міне осылай қалдырайық. Келесі 8 неселіктерін іздейміз. 8 неселіктер ол 8-ден басталады. Ары қарай өсе береді. 16, 24, 32. Одан кейін бізде болады 40. 40-тан кейін 48. Ары қарай бізде 56. Жалғастыра беруімізге болады. Енді қараймыз. Екеуінде де бірдей ол бізде қайсысы? Әрине 24, 24, мында да 24. Және 48 бен 48 бар екен. Бірақ бізге ең кішісі керек, сондықтан 24-ті аламыз. Еселік екеуіне де 6-ға да және 8-ге де еселік болатын, ол бізде ең кішісін жаздық, 24 болады екен. Осылайша қалған екеуін тауып шығайық, мінекей мен қалған 3-ші, 4-шінің бөлгіштерін тауып жазып қойдым, еселіктерін. 9-дың еселіктерін және 12-нің еселіктерін. Енді ішінде екеуінде де бар еселік, ол қайсан? Екеуінде де бар, ол бізде 36 екен. Және екеуінде де бар, ол 72. Бірақ бізге ең кішісі керек. Сондықтан біз жазып қоямыз, еселігі 9-ға және 12-ге еселік, ол бізде 36 екен. Тура сол сияқты біз енді мынау
15 пен 21-дікін іздейміз, я 15 және 21-дікі қайсысы екен? Біріншіден қараймыз, екеуінде де бар, ол бізде тек қана 105 екен. Яғни сандар үлкейген сайын оны табу да қиындай береді екен. Екеуіне ең кішісі ол 105 болып табылады екен. Келесі біз 177-ші есепті қарастырамыз. 177-ші есепте бізге 45-ке бөлгіш және 5-ке еселік санды табыңдар дейді. Ол үшін біз бөлгіштерін іздеп шығайық 45-тің. 45'tin bölgüçleri ol kaçısı bizde? 1 45'tin bölgüçü 1 boladı. 3 5 9 15 Şene 45 de balımızda boladı. Al yendi 5'tin eseliklerini yazıp görük. Eselikleri 5'tikin. Ol bizde 1 1 de 5'ten basaladı eselik. 10 15 20 25, 30, 35, 40, және 45-те бар қарай жалғастырып көрейік. Енді осы жерде қараймыз. Мынау 5-тің еселіктері. Мынау 9-дың 45-тің бөлгіштері. Екеуінде де бірдей сандар ол қайсысы? 5 пен 5 бар және 45 пен 45 бар. Яғни бұл жерде екеуіне де мысалы 5, 5-ке еселік болады, ал 45-ке бөлгіш болады. Ал 45, ол 45-ке бөлгіш болады. Еселікте болады. Ал 45, 5-ке ол тек қана еселік болады. Сондықтан бұл жерде 5 және 45 болады екен. Тура сол сияқты қалғандары да дәл сондай болады. Өз-өзіне бөлгіш, өз-өзіне еселік болады. Сондықтан ол 23 пен 92-де ол 23 және 92 болып табылады. 23'tің еселігі 23 болып табылады және 92 болып табылады. 92-нің еселігі 93 23-тің еселігі ол 92 болып табылады. 92-нің еселігі 92 бөлгіші 23 болып табылады екен. Олар бір-біріне солай болады. Тура сол сияқты 120 мен 30 да солай болады екен. Және олардың арасында бізде тағы да бір мына жерде бізде тағы біреу қалып кетті айтқандай, ол 46 болады тағы да. Ал бізде келесіне дәл осылай анықтайтын болсақ, бізде 30, 60 және бізде 120-ның өзі болады екен. Және 15 қалып кетті ау дегенде. Міне осындай 4 бөлгіш еселік болуына болады екен. 30, 15 болмайды. Осылай біз анықтауымызға болады екен.